10 күннен кейін отбасы банкының 240 мыңға жуық салымшысы өз депозиттерін бір-біріне аудара алады. Отбасылық банкте пакетте жинақталған сомаға берілетін сыйақы мөлшерлемесі де түгел сақталады. Қаражатты кез келген бағдарламаға бастапқы жарна ретінде пайдалануға болады. Әріптесім Әйгерім Ердәулет жалғастырады. Баспаналы болуға талпынып жүрген әрбір салымшы үшін бір жолғы зейнетақы төлемдерінің депозитте сақталу мерзімінің 6 жылға ұзарғаны, әрі жинақ сомасын бір-біріне аударалуы оларға тездетіп үйлі болуға мүмкіндік береді. Өскемендік Толқын Жылқайдарова да отбасылық пакетті тиімді пайдаланып Алматыдан пәтер таңдауға келіпті. Ол бұл баспананы алғаннан кейін де алдағы 3 жылда тағы да үй алуға мүмкіндігі барына қуанады. Екі баламда, жолдасымда, өзімде 4 счет болды. 4-өң біріктірдім. Жалпы жатқан сомаға зейнетақы қорынан аударылған соманың үстінен банктік жылдық үстемақысымен 1 миллион 800 мың теңге ақша түсті 3 жылдың ішінде. 6 жылға созылғаны өте дұрыс деп ойлаймын. Менде әлі мысалы шектеулі сомадан асатын суммалары бар. Мен егер 4-ші жыл қалдырсам, оның үстіне тағы да жаңағы отбасы банкінің жылдық 20% үстемақысы түсетін еді деп ойлаймын. Иә, банктің жылдық 20%-лық сыйақысы депозиттерді бір-біріне аударса да сақталады. Тіпті депозит санында шектеу болмайды деп отыр мамандар. Тек қаражатты бір-біріне ата-аналар, балалар, асырап алушысы мен асырап алынғандар, ата-анасы бір және ата-анасы бөлек бауырлар, атасы мен әжесі немесе немересі аудара алады. Жолдасы өзінің жұбайына аударған болса, жұбайы өзінің ағасы немесе апасына ол депозитті аудара алмайды. Бұл, яғни, зейнетақы төлемдері бойынша бар депозиттерді өзінің туысқанына аударуға бір рет қана мүмкіндік беріледі. Және де отбасылық пакетте депозитті біріктіруге бізде шек жоқ. 5 немесе 7 депозитті болып жатқан жағдайдың өзінде барлығын біріктіріп, бір отбасылық пәтер сатып алу мүмкіндігін беріледі. 3 жылға жуық уақытта бір жолғы зейнетақы төлемінің көмегімен 317 мыңнан астам азамат тұрғын үйді тікелей сатып алған. Ал отбасы банкіндегі берешекті 200 мыңға жуық салымшы өтепті. Сондай-ақ шекті сомадан асқан ақшаға 4 мыңға жуық азамат жер үйдің құрылысына деп пайдаланыпты. Айтпақшы, депозит мерзімін ұзарту мен бір-біріне аударалу мәселесі салымшылардың өтінішінен кейін қабылданған шешім екен. Әйгерім Ердәулет, Бауыржан Сәлімеке, Ұлттық арна, Алматы.